рахман рахим аға бір қызықты оқиға болды да соны айтып кетейін келе жатсам қарасам жаңағы жолда голосовать жетіп тұр жаңағы такси тоқтатып қарасам екі жігіт қазақтың жігіті көріп тұрмын сақалдары былай екен а тоқтадым қызық болып кетті маған өзім тоқтатып жігіттер қайда барасыңдар десем мына стройкаға бара жатыр екен соны алып баратып енді артыма отырып ені сөзді сөзге тартайын деп сұрадым да қалайсыңдар амансыңдар ма мына жақта жұмыс істеп жүрген екен енді екі қазақтың жігіті жастар сол отыз бестің ар жақ бер жағы сосын айттым аруаққа сенесіңдер ма енді деген біліп тұрмын ғой енді м з намаз оқитын жігіттер екенін аруаққа сенесің бе десем астафараллах астафрлла дейді да аруаққа қалай сенесіңдер жақсы бұлар деген түсінікті айдап келе жатыр машинамды ал енді деймін да мына қазақта домбыра бар деймін да домбыра ойнаған харам ба ия халал ма десем о астафарилла ол харам дейді да домбыра ойнауға болмайды дейді да ол харам дейді мә дедім біздің сөзіміз вообще келіспейді екен дедім жігіттер сіздер не деп тұрсыңдар деп біраз сөйлестім да сөзге сөзіміз келіспеді енді кетіп баражатқанда би дейді маған аға дейді да маған сіз деген араб тілін оқыңыз дейді да өйткені ол дүниеге барғанда сізден бәрін арабша сұрайды дейді да мен жүрегім ауырып кетті да ана жерде сөйлеп тұрған қазақ қазақшалап сөйлеп тұр қазақша тастай сөйлеп тұр да қандай надандық қандай ақымақтық деп ойлап қалдым да неге біздер сондай болып кеттік неге біздің жастар өзіміздің тілге тілге қарсы болып тұр ғой тілге мәдениетімізге дәстүрімізге қарсы келіп тұр да неге олай болып кеттік аға енді сіз бір сөзіңізде жаңа құранды терістетеді дедіңіз да енді, соны айтып кетсеңіз өте бір маған жүрегіме жағымды енді енді, енді, енді мынау бірінші біріншіне өткенде де айтып каырмы адамның мына көзқарасы жаратылыс пен өмірден құралады да сол екі ортаның артасында мына жаратылыс пен біздің өмір тіршілігіміз ол ә, бір бірімен тікелей мынау ә, қанша ондай не болғанмен де ә, ұғына алмай туысқан бір бірімен қосыла сол сияқты әйел мен еркек қарап отырсаң әйел мен еркексіз өмір сүру жоқ қой өмір жоқ тіршілік жоқ бірақ сол әйел мен еркек егерде сол үн түнсіз бір біріменен қосылып кететін болса ол хайуандық пайда болады да мына зина деген сол ғой бұнда арасында ол келісім болу керек сол келісімнің өзін біздің сол анау тарихымыздан келе жатқан ол алла тағаланың өзінің сол беріп қойған рұқсаты болады иә «Да, ұрұқсаты белгілі неке дейді оның сол мына неке қидыру дейді мына қазақта мына үлкен кісілердің батасы дейді міне неке зол бұрында емес енді қазақта үлкен кісі батаменен сөзбен кін осындай осындай инк иә неке ғой бата а? деген неке үлкен рұқсатын берген сондай сондай енді осы біздің сол өмірден бүкіл дәстүріміз қалыптасқан өзінің ұғымдылығымыз бар түсінігіміз бар осындай өм, соны өмір мен тіршіліктің екеуін қалай қоса білу керек өмір мен жаратылысты яғни сөйте сөйте келді да сол жаратылыс ұғымдары қазір енді біз енді мынау осындай заманға келген кезде жаратылыс ұғымдары мына еуропалықта бар жаратылыстың ұғымы европалықта бар ал енді өмірдің қалай өмір сүруге болады дегеннің ұғымы мына айналып келгенде мына қазақта ғана тұр да мына өмірді дұрыс өмір сүре білудің барлық мәнді өмір сүрудің барлық осы ә, біздің дәстүріміз ол дәстүрімізде тұр да қазақта тұр бірақ енді біз сол дәстүрімізді сол енді сол дәстүрімізді алып біз сол қалпында біз неқылатын болсақ бізде оның ішінде не жетіспейді бұнда бізде жаратылыс жетпейді біз жаратылыс тану мінекей осы жетіспейді сонды жаратылыс тану жетпегеннен кейін біз енді қалымдық мына өмірді европаны алдық та біреуміз сол европада о олардың өмір деген езде ерекше олар осындай техникамен барлық нәрсені біз отыз боламыз деп біз өмір солай түсіндік бір бір тобымыз енді білімділермізенді білім арқылы білім арқылы и жоқ білім арқылы солай түсіндік билік түсіндіріп жатқан жоқ біз енді сол билікті мәжбүрлеп жатырмыз өзіміз сынап жатырмыз мәжбүрлеп жатырмыз соған біздің елбасымыздан бастап біз қалай да сол еуропаға ұқсауға ол соған мұқтаж мінекей біз өзіміз соған мұқтаж өзіне отырмыз мұқтаж мұқтақыл иә мұқтаж қылып жатырмыз екінші жағынан енді өмір менен мінекей тіршіліктің арасын жалғайтын ол не тұр онда біздің дініміз тұру керек та дініміз біз сол дінімізді алдық та біз он оны бөліп тастадық та бі мешітке қамақ қойдық та енді сол мешітке ол дінді енді дінді деген бұр замандарда жас келген кәмелетке туған осы сондай пайғамбарлық жасы келген солар арқылы біз дінді түзеп отырғанбыз ғой абай атамыз дін деген ол сөз ұғым сөз түсіну адамның қабілеті сөз түсіну қабілеті адамдың ол құранда ашық ескерткен баланы екі жасқа еміз көр, 40 ақыл дейін емізу керек қырықа келгенде ақылды тлады деген яғни пайғамбарымызға сөз түсіну қабілеті ақыл толған қырық жастан бастап құран түскен сонан 23 жыл бойы түскен 23 жыл алпыс үш жасында сонда құранды толық түсінетін дәрежеге жеткен мінекей алпыс үш жас пайғамбарлық жас деген яғни алпыс үш жастан бастап біз құранды толық меңгере алады екенбіз бұл енді ұ, бұл жалпы адамзатқа түсірген бұл белгі енді біз сол құранды қазір жаңа 30-35 бестағы жиырма бес жастағы балалар соны араб тілін үйреніп келді да олар алды да соның үгітін бәрін меңгеріп алды бұл бұрында арабтарға қалай үгіттелсе сол қалпымен алды да енді соны тықпылап отыр бірақ көшірме иә енді жаратылыстың жаратылыстың өмірдің де екеуіне лайық заңдылығы бар оны құдай бекітіп қойған сендерге дейді мынау түсіну үшін деген бар нәрсені парамен жараттым деген яғни біз ұғыну үшін біз бір нәрсені ұғыну үшін оның жұбы болу керек және оның пары болу керек яғни ол мына начертательный геометрия дейді ғой сызықтық сыз мына бір бейнені тану үшін оның үш түрлі бейнесін көруіміз керек біз енді адам өзіміздің бол, болмысын енді біз кіміз адамбыз тану үшін біз жанымызды біз мына рухымызды біз және мынау өзіміздің жындық қуатымыз, тануымыз керек үш нәрседен тұрамыз мінекей сондықтан бізге не берген бізге ойлау көру есту қабілетін берген Құр. осы үш негіз біздің адамдық негізімізді тануымыз үшеуден пайда болатын. барлық нәрсе осы үш үшеуден пайда болатын. мінекей сондықтан енді ә, не дейді ә, егер де сол мынау біз өмірді жалғастыру үшін мынау әке болу керек шеше болу керек бала болу керек үш нәрседе әке шеше бала болмайды біреу болмаса ол болды Үнен, өмір тоқтайды міне өмір деген сол қарап отсаң қарапайым сонан енді мұхам құранды сендерге үгіт түрінде түсірім деген арабтарға ескерткен мен құран араб тілінде үгіт яғни құранда тұрған барлық мынау адамзатқа керек үгіттің бәрі құранда тұр мынау араб ұна араб тілінде Ө, сендерді үгіт түрінде түсірім деген араб тілінде сендерге насихат қылдым деп бірде бір аят жоқ мен енді қаншам жеті сегіз жыл зерттедім ғой соны мен анау бөлек бөлек қоямын үгіт деген жазып қоямын насихат деген соны мен көп түсінбей зерттедім ғой сосын насихатты яғни мен ә, насихатты ә, сендерге түсіну үшін жаңағы ә, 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 пармен жараттым деген сонда на, ә, насихат деген өзі пардан тұру керек егерде бір аятты біз алатын болсақ оның міндетті түрде жұбын және парын табуымыз керек сонда ғана ол насихат болып шығады көрдің ба бұл, бұл ғұламалық қой енді яғни адамның сол аяттың бір үш бейнесін ашады мінекей осында осындай кезде пайғамбарымыз кезінде ол енді насихаттың қажеті болмады өйткені насихат ол ғылым ғылым пайғамбарымызға берілгенменде пайғамбарымыз оның ғылымын тек өзінің сахабаларына сол жанындағылар айтты да жалпы халыққа шариғат түрінде ей мұхаммед пайғамбар сенің дін ісіне қойдық деген дін ісі құранның мысал дұрыс айтады араб тілінде аударысынқылсаң бүгін үгіті араб тілінде тұр ол, ол енді сендерді орта қығып қолдым деген яғни орта қазығы тұрақты діл енді араб тілінде насихат түсіруге болмайды егерде араб тілінде насихат түсіретін болса ол кезде мынау біздің заманға сай әрбір жүз жылда үн аратқа қосылып отыру керек құат құранның аяттары өзгеріп отыру керек mm -hmm. сөйтеді ол кезде Құранды быт шыт болар еді да сондықтан араб халқының бір жағынан араб арапқан құран сақтаушы халық онда жиырма үн ол үн өзгермейді сөз оған қосылмайды <Құрға> арабқа сөз қосылмайды тұрмыстық сөз болуы мүмкін бірақ арабқа сол кезіндегі тұрмыстық сөз сосын арабтар кәдімгі қанғы... құран өзгермейді құран өзгермейді соаратарда арабтарда өзгермейді біз оларн үні, үні, Құрға, үні. Құ... Құран, үні, үні құран сол құранның үні болғанда арабтың таңбасы үні өзгермеді ма құран сол қалпымен тұрады олардың ділі өзгер ділі өзгермейді ділі өзгермейді тұрақты мінекей констант былайынша айтқанда енді қазақ халқына жалпы әлемге енді ол енді ол құпия неден тұр мұхамбед пайғамбар айтқан мен деген ә, мына бір сөзге үш, ә, үш төрт ұғым беру үшін келдім деген бір сөзге яғни араб тіліндегі бір сөздің үш төрт ұғым болады ол үш төрт ұғым не ол араб тілінде емес ол ұғым ол не араб тілінен аударғаннан кейін енді қанша жер бетінде тіл бар сол тіл әр тіл әр ұлт өзінің ділдік дәрежесінде насихатын түсінеді үгітін арабтан аламыз шариғаттың негізін пайғамбарым ал насихатын енді біз енді насихатын нені өз тілімізді аламыз көрдің сол насихат деген енді ол насихатта енді не тұр енді ол насихатта бұл үлкен құран кеңейді яғни ғылым ашыла бастайды көрдің ба соған байланысты ең әлемдегі жоғарғы ең әлемдегі мына діннің қуаты жоғары қазақ тілі ең қазақ тілі заман сайын байытылып отырған бізде бар таңбаның белгісі бар біз латыннан да өткенбіз біз, біз арабтан да өткенбіз біз шағадай таңбасын да біз ең соңы келіпті та енді біз келіп мынау өзіміздің бұрынғы кел жазбаның кириллицаға тірелдік сонымен бізде қырық екі ұру бар қырық екі таңба бар қарашы оның бәрін Қа. осыған келіп тірелдік бізде қазір қой бірақ енді құранды аударған кезде құранды аударған кезде ол алла тағаланың раббысынан білім беретін арнау рұқсатпен де аударылу керек мен осы туралы сұрадым кезінде мынау жамбылдан аударған құран болып бір өскенбайдың ма жігіт осындай құрандарды мен алып алдым да сосын кімнің аударғаны болып бұрынғы имам ә сол сол құрандарды алдым да мен сол қазақша аударған құрандарды жинақ қойдым да соны алдым да соны зерттедім қарап отырсам енді сөйтіп оны кітапта да жаздым қарап отырсам халифа алтай атамыздың құраны бір сөз да екі рет қайталанбайды екі рет өйткені ол сөздің өзің орналасуы өзің сөздің айтылуы ана ұғымдар мен соған таңқалдым бұл қалай не деген бұл керемет аударылған бірақ екі жүз жиырма төртінші аят жоқ сөйтіп отырып сол алла тағаладан сұрадым о раббым енді мен енді мына құранның мынандай аудармасы осы туралы мен түсінбейдім қай құранның аудармасы дұрыс болады деген сол уақыттарда маған бір уақыттар аян келді алдыма бес құранды қойды Үгі. бес құранды көрсетті мынау біреуіұ бүрі біреуін көрдім сағди біреуі хафиз үшінші халифалдай деп тұр екен сонан кейін оп еп ес барфәннясы бар екі құранды көрсетті сөйтті мен енді оятып жіберді ана екеуін қайта қайта атын не отырмын да аты есімнен шығып кетті бірақ бірақ мен есімде қалды оның атының соңында жаңағы мен байтас дегендей оны оф еп бар екен артында екі сонда көтұ мынау сосын барып маған түсінгенім мынау үш қазақ үшін бес ақ рет аударылады деген хафиз аударылды сағди аударылды халифа алтай ортасы енді болып тұр міне үшінші аударылу енді осыдан кейін екі рет аударылады сонымен бүкіл құранның насихаты ашылады әлемде мінекей әлде де екі рет аударылады әлде де екі рет аударады ол қай замандард иә оф еф деген бар демек оф еп деген деген біз сол оп еміз бізге алла тағала бұйырып тұр өзгертпейсіңдер деп кейіннен бұны сұрадым ғой неге деген енді айналып келгенде мына құран келгенде сонан кейін барып енді мен құранның хикметін былай қылдым оны мен қаншама жылдам тәжірибе жасаттым мынау кәдімгі қазір ана сан алдына қойып аударған бар қазір көп қой аудармалар соларды оқып жүргендерді сен мынаны енд оқыдың ғой енді көрдің осыны енді қой да енді халифа алтайды оқып көр деп мына тазарып не содан кейін не болды десем халифа алтайды оқысам түс көре бастаймын дейді ананы оқысам дейді шымшырық түс көрмеймін дейді түсім түсініксіз дейді А халифа алтайды оқысам түс көре бастаймын дейді енді ол деген ол деген халифа алтай аудармасы мына құранның үніне жалын алла тағаладан бұйырып тұр деген сөз ол дәлел қазір осыдан жүз екі жүз адамның кәдімгі бізге дәлел беруге болады да жүз екі жүз кәдімгі адам қазір кәдім оқып жатқандар ғой біздің соның екі жүзіне де осы менің сөзімді қайталайды демек ол екі жүз ертең екі мың болады екі миллион болады кете береді ғой яғни қазір жұрт осыны өздері түсіне бастады халық бірақ сонда да болса бізде қазір не пайда болған біздің мына философия мектебіміз жоқ құран үні деген міне абай да шәкәрім де айтып кеткен уәзіммен деген мына ақындар де мынау жаратылыстан туған тегінде үн болады онда құран үні болады ақындық иә құранның үні болады бірақ сол үнді алады да олар дұрыс жүрмегеннен кейін өз тілін дұрыс меңгермегеннен кейін алады да кәдімгі сезімге беріледі да неше түрліге пайдаланады да кәдімгі кенше мынау арабтарда да мұхаммед пайғамбардың кейінде өлең шығқан ақын бұрын ғой сона неткен ақындарға азғындарды ертіп қоямын деген яғни ақындық деген ол үлкен ол сынақ ал ақындыққа енді ең сондай мынау осының тақуалықтың дәрежесін еткенде абай шәкәрімдей сондай дәрежеге жеткен кезде барып мынау сол кезде мынау ақындықтың нағыз жаңағы сөздің мәнері сөздің салмағы ашылады ал қазіргі баладардың бәрі жастардың бәрі ақын көп бірақ оларда ана үн үн, үн тұр да құранның үнінен ажырап кеткен міне құранның үнін тану деген өзім енді осыдан келеді біз қазір қазір құранды біз анау ар, арабшадан құранды Бұлай деп дескен олар тілін бұрмалайды осы алланың қасынан келді деп айтады деген яғни араб тілінде тілін бұрмалайды деген ол арабтар тілін бұрма, бұрмаламайды арабтардың өзі тілі қой енді мысалы қазақ біз араб тіліне қылса біз тілімізді бұрмалаймыз тіліміз бұрмалаймыз үнін сөйтеміз де араб тілінен оқимыз да о мынау осылай деп тұр деп ол дұрыс емес құран деген ұзақ жылдар зерттеліп халифа алтаймен меккеде 500 жыла аударылған ғой біз сол аудармадан артық енді құран аударылмайды да оның үнін оны қосылмайды алмайды қателік жібереді сосыдан кейін барады та, енді біз үгітін қазір біз мына қазір ғұламалар кеңесін ашып алды жас балдардан құранның үгітін өздері тікелей алады да осыны қазір пәтуа шығарып беріп мына қазақ халқының дінін бүлдіріп жатыр сөзін білдіріп жатыр қазір ділін білдіріп жатыр аналардың бәрі ііідеп екі сақалды айтып тұр ғой н домбыра тарту домбыа енді көрдің ба бұл жерде бұл жерде айналып келгенде қазір мынау құран не үшін берілді әлемге насихатн құран осы бүкіл ғылымның атасы ғой енді сол домбырада ғылым болмайтын болса ғылым болмайтын болса онда домбыра деген үн нағыз шындық үні ғой ол деген ол деген шындықтың үні ғой А енді осының бәрін енді қазақтың енді сонда олар қазір енді қазір араб тілін білгені үшін осындай сақал қойған үшін бес уақыт намаз оққан үшін ол қазір біздің бүкіл әуле әмбелерімізден биік болып тұр да бейк, бейк, енді дін не үшін болу керек дұрыс емес біздікі дұрыс дейді